Түркістан облысының Созақ ауданында 120-ға жуық ірілі ұсақты мал бордақылау алаңы бар. Өткен жылы аудан шаруалары 450 тонна ет өндіріп, облыс орталығы мен аудандарына өткізген. Созақ ауылында мал бордақылау алаңын ашқан іскер азаматтардың бірі Ыдырыс Жұманазаров. Кәсіпкер жылына 300 тоннаға дейін ет өндіріп, мал басын көбейтуде. Сонымен қатар 20-дан астам отбасына жұмыс тауып беріп отыр. Бұл Ыдырыс Жұманазаровтың мал бордақылау алаңы. Мұнда жылына 200 бас жылқы, 230 бас ірі қара, 50-60 бас түйе және 300 бас уақ мал бордақыланады. Барлығы өз малының төлдері. Алғаш шаруашылығын ашқан 2005 жылы Жамбыл облысынан 40 бас голландиялық ірі қара сатып алған. Соның тұқымын көбейтіп, қазір 400-ге жеткізіп отыр. Жылына 300 тонна ет өндіреді. Оны облыстан бөлек жергілікті уран өндіретін компанияларға өткізеді. 7 бірдей мекемемен келісімшартқа отырған. Жылына әр рудникке 12-15 тонна ет кетіп жатыр. Жылда Қазатомпром саласына қазір мені 100 тонна ет кетіп жатыр. Қалғаны осы жергілікті жерге кетеді, одан кейін аудан орталығы. Қазір енді облыс орталығына кеп әкетіп жатыр. Майдамал деген ол енді осы аудан көлемінде кетіп жатыр. Бұның енді пайдасы да бар, енді жұмыс ауыр. Ауыр болғанда бірақ 24 семья осы жерден күн көріп жатыр, жағдайы жақсы. Істің көзін таба білетін азаматқа аудан әкімдігі жер беріпті. Енді ол жерге тағы да 250 бас ірі қара арналған мал бордақылау алаңын салмақшы. Бұрын 200 басқа шақталған болса, енді 450 бас еркін сиятын болады. Оған қосымша тағы да 6 адамды жұмыс қалмақ. Біз бұрында сол малға қараймыз, астын тазалаймыз, шөп саламыз, су береміз, жем береміз. Жұмысым ұнайды, айлығымыз тәйтіп уақытылы аптығық, бала шағамызды бағып, күнімізді көрсек болды бізге. Шаруашылық жем шөпті Қостанайдан әкеледі. Жергілікті шаруалармен келісімге келген. Жылына 200 тонна жем, 200 тонна шөп сатып алады. Созақ ауданы негізінен мал шаруашылығымен шұғылданады. Бір қуантарлығы, соңғы жылдар тұрғындар мемлекеттік бағдарламалары арқылы қолындағы аузына аулақ малының қарасын көбейтіп, бордақылау алаңдарын аша бастаған. Жалпы мүйіздері қарамыз, 31 мың бастай мүйіздері қарамыз бар. Майда малымыз 228 мыңдай майда малымыз бар. Жылқы 27 мың бастай жылқымыз бар. Түйеміз 11 900 бастай түйеміз бар. Мүйізді ірі қара мен жылқы бағытындағы шаруаларымыз жылдағы статистикамен салыстырғанда 25-30% аралығында жылдағы есеппен өсім бар бізде. Жалпы Созақ ауданында ірілі ұсақты 120-дан астам мал бордақылау алаңдары жұмыс істейді. Олар жылына 450 тоннаға жуық ет өндіріп, халыққа ұсынып отыр. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, хабар 24, Түркістан облысынан.